Ақтауда белгісіз препараттан уланған екі баланың жағдайы ауыр, біреуі 6, екіншісі 8 жаста. Екеуі де ауруханада ем қабылдап жатыр. Тағы 3 ересек адамға алғашқы медициналық көмек көрсетілген. Естеріңізге сала кетейік, оқыс оқиға 21 қазан күні 7 шағын ауданда болды. Полиция қызметкерлерінің мәліметінше үйдің 7 қабатында тұратын азамат қандаладан құтылу үшін пәтерін өзі улаған. Препараттан 8-ші қабаттағы пәтерге аммиак пен көміртегі оксиді тараған, салдарынан 10 айлық және 2 жасар сәби уланып көз жұмды. Күдіктіге қатысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Нақты препарат қандай екені анықталған жоқ. Бұл препараттар үйінен заттай дәлелдеме ретінде алынып, қажетті сот химиялық сараптама тағайындалды. Қорытындысымен белгілі болады. Рұқсат етілмеген препарат болса, құқықтық баға берілетін болады.